Эфирде Исла ақпарат жаңалықтар қызметі, студияда Аяулым Жолмұханова. Петропавлда Аманат партиясының облыстық филиалы жанынан құрылған талқылау жаңа диалог алаңы өз жұмысын бастады. Қалалық және облыстық мәслихат депутаттары, қоғам белсенділері мен сарапшылар қатысқан алғашқы жиын референдум тақырыбына арналды. Диалог алаңына Аманат, Ақжол және Қазақстан халық партиясының өкілдері шақырылды. Олар алда өтетін маңызды саяси оқиға жөнінде пікір алмасты. Спикерлердің сөзіне қарағанда, солтүстік қазақстандықтар референдумды жаппай қолдап отыр. Бұқара өзгерісті қалайды. Сондықтан 5 маусым күні сайлау участкелеріне барып, өз азаматтық позицияларын білдіреді. Өз кезегінде депутаттар референдумнан кейін елімізде өзгерістер болатынын жеткізді. Елімізде ең маңызды болып жатқан шара болғансын, осындай талқылау жаңағы диалогтық алаңдарды көптен өткізуіміз қажет деп ойлаймын. Себебі референдумның маңыздылығын, елімізге керектігін бүкіл халыққа, жаңағы тұрғындарымызға жеткізуіміз қажет. Осы жаңағы диалогтық алаңның барысында басқа да референдумның басқа жағынан да маңыздылығын көруге сезінуге болады. Нөмірі 17-ші ұлттық өркендеу мектеп кешенінің жанынан жазғы алаң ашылды. Екі апта бойы бастауыш сынып оқушылары білім ордасында өтетін түрлі танымдық және мәдени іс-шараларға қатысып, қаламыздағы музей мен театрларға барады. Келесі сюжетке зер салайық. Нөмірі 17-ші ұлттық өркендеу мектеп кешенінде 1730 оқушы білім алады, соның 84-і мектеп бітіруші, 11-і алтын белгіге және 2-і үздік аттестатқа үміткер. 1-ші маусым халықаралық балаларды қорғау күні мерекесі қарсаңында білім ордасының жанынан ашылған жазғы алаңына 1-4 сынып аралығында білім алатын 130 бала қатысады. Бүлдіршіндер таңғы және түскі аспен қамтамасыз етіледі. Белгіленген сауықтыру мерзімі аралығында балалар тек қана мектепте болып қоймай, қаланың мәдени ошақтарын аралайды. Онда театрға, музей көрмесіне және кинотеатрға баруды жоспарлап отырмыз. Балалар өз уақыттарын көңілді әрі қызықты өткізеді деп ойлаймын. Жазғы балалар алаңы 2 апта бойы таңғы сағат 9-дан түскі 2-ге дейін жұмыс істейді. Бүлдіршіндер күніне 2 рет тегін тамақтанып, түрлі спорттық және мәдени іс-шараларға қатысады. Сондай-ақ Қуыршақ театрында сахналатын қойылымдар мен танымдық экскурсияларды тамашалап, кинологиялық орталықтың жұмысымен танысады. Біз достармен үй жағында футбол ойнаймыз. Сабақ үшін жазу жалам. Бәріміз бізге оқимыз. Мен осы жылы қайттан келемін, 3 рет барғамын, маған қызық болды, достармен ойнаған күшті. 1-ші маусыммен құттықтаймын барлығы. Тобыңыздың аты болашақ. Маған жазғы алаңда ұнайды. Мен 2-ші рет қатыс жатырмын. Бұдан бөлек білім беру ошағы жазғы демалыс уақытында мектепте білім алатын және әлеуметтік осал топқа кіретін 100-ге жуық ұл-қызды тегін түрде достық және аққайын сауықтыру лагерлеріне жіберуді жоспарлап отыр. Майгүл Сейілбек, Орал Әміренов, жаңалықтар қызметі. 31 мамыр дүниежүзілік темекі шегуден бас тарту күні. Осыған орай достық мол сауда үйінде темекіні кәмпитке ауыстырыңыз ақпараттық ағартушылық акциясы өткізілді. Акцияға қала тұрғындары қатысып, наркологтардан тегін кеңес алды. Әріптесіміз дайындаған сюжетке назар аударайық. Темекіні кәмпитке ауыстырыңыз акциясы темекке әуес жандарды одан толықтай бас тартуға шақырады. Қазіргі таңда шылым шегу өзекті мәселелердің бірі. Арнайы қойылған ыдысқа шылым тастаған адамға темекінің орнына кәмпит табысталды. Бір қорап темекіден бас тартқандарға арнайы шоколадтар да бар. Біздің басты мақсатымыз темекінің зияны туралы ақпараттандыру, оны тастауға ой салу. Сондықтан бұл жерде наркологтар жұмыс істеп жатыр. Егер сіз темекіні тастағыңыз келсе, онда біздің психикалық денсаулық орталығының дәрігерлері алғашқы қадамды жасауға көмектеседі. Қазіргі таңда жасөспірімдер арасында темекіге құмарлықты байқауға болады. Жыл сайын әлемде темекі шегуден 8 миллионнан астам адам қайтыс болса, оның 1,5 миллионға жуығы темекінің түтінінен уланып қаза тапқан. Жас кезімде балалармен, дос балалармен жүріп темекі шегіп бастадым. Соған үйреніш әдет болып қалды. Енді қазір тастау үшін соған тырмысып жүр. Бүгін осында акция болып жатыр екен. Акцияға қатысып, сол темекіні тастаудың алғашқы қадамдарын бастап жатырмыз енді. Әрине, акция өз нәтижесін бірден бермесі анық. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл іс-шара енді дәстүрлі акцияға айналмақ. Алдияр Жылқайдаров, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.
Соңғы кездері балалар арасында жедел респираторлық вирус, желшешек және қызамық аурулары көбейді. Кенеш ағып емдеу мекемелеріне жүгін өтіндердің сан артқан. Бұл туралы көпсалалы облыстық балалар ауруханасында ұйымдастырылған ашық есік күнінде айтылды. Ойын балалары жас мезгілінде көп жарақаттанады дейді дәрігерлер. Демалыс уақытында әсіресе олардың қатысуымен болатын жол көлік оқиғалары жиілейді. Сондықтан мамандар ата-аналарға сақтық шараларын ұмытпай, балғындардың қараусыз қалдырмауды ескертеді. Жалпы бүгіндері көпсалалы облыстық балалар ауруханасында 300-ге жуық балғын ем қабылдап жатыр. Сегодня будем вести прием родителей детей, которые... Бүгін ата-аналар стационарда жатқан балалардың еміне қатысты. Диагностика бойынша бізге келіп өз сауалдарын қойды. Шараға менің орынбасарларым мен қаладағы барлық емханалардағы педиатрия бөлімшелерінің басшылары қатысты. Мұндай ашық есік күні ауруханада алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Ол биыл елімізде жарияланған балалар жылы аясында ұйымдастырылған. Осы уақытқа келіп түскен жаңалықтар реті осындай. Мен өздеріңізбен кешкі жаңалықтарда қайта жүздесемін.